Сальвадорда қан зауытындағы апат салдарынан төтенше жағдай енгізілді. Өйткені Магдалена өзеніне 3,5 миллион литр азық сірнесі ағып кеткен. Апаттан 450-ден астам отбасы жапа шеккен, өйткені өңір халқы өзен суын тұрмыстық қажеттілік үшін тұтынады. Ал мамандар елдің экологиялық апат алдында тұрғанын айтып дабыл қағып отыр. Өйткені азық сірнесі балықтардың жаппай қырылуына әкеп соқтыруы мүмкін.